Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен өткен сабақты толықтыра түсемін. Өткен сабақта оюдың шетін зигзагпен тіккен болатынбыз. Бұл орындыққа арналған көрпешенің шетіндегі оюды қалай кесу үйренеміз. Ең алдымен арнамызға жазылып, лайк басып, комментарий жазып, мені қолдауларыңызды сұранамын. Ақ шаршы матамыздың материалы матовый велюр. 25 сантиметрден кесіп аламыз. Оны 4 бөлікке бөлеміз. Көріп отырғаныңыздай, осындай 4 бөлікке бөлінген оюды және ақ матаны бір-біріне ПВА клей арқылы біріктіріп, матаның барлығын осылай дайындап аламыз. Және ПВА клей кепкеннен кейін ғана біз зигзагтаймыз. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін мың алғыс, қолдауларыңызға рахмет.